24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Сахнадан Сәлем театр фестивалінің аясында Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театры «Тіл табысқандар» қойылымының алғашқы көрсетілімін өткізді. Комедия авторы қырғыз драматургы Маар Байджиев, ал спектакль режиссері Болат Ұзақов. Премьераны өз көзімен тамашалаған тілші материалынан. Халықаралық сахнадан Сәлем театр фестивалі елорда тұрғындары мен қонақтарына көптеген тосын сый сыйлады. Солардың бастылардың бірі Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ музыкалық драма театрының премьерасы. Елордалық театр ұжымы «Тіл табысқандар» атты әсерлі комедиясын сахналады. Қойылым режиссері, театрдың бас режиссері Болат Ұзақов атанды. Пьеса авторы қырғыз драматургы Маар Байджиев. Әдеттегідей көптеген отбасылардың бірі деп айтуға да болады. Бір күйбін тірлік, жұмыс басты, сондай бір келіншек. Кегізде, қазіргі заманда да бар ғой, балаларына көңіл аса бөлінкіремейтін бір атаналар болады ғой. Солардың біріміз, және де біздің аңсаған арманымыз бұл шетелде демалу. Кегізде осы біз өзіміздің қазақи ұлттық дүниемізден алшақтап, батысқа еліктеушілік, сыртқа шығып сонау, шетелде демалуды армандайтын кегізде онша жақсы емес әдеттеріміз бар. Оқиға қарапайым отбасында басталады. Күндердің күнінде отағасы бұрын армандап келе жатқан арманын шындыққа айналдырады. Ол Дубайға демалыс жолдамасын алады. Алайда олар осы сәтте үлкен проблемаға тап береді. Саяхатқа тек екеуі ғана бара алады. Ал сүйікті қыздары тағы бар. Спектакль кекесінге, ысқақ пен әжуаға толы. Спектакльдің соңында менің кейіпкерім түсінеді. Туған жерден артық еш нәрсе жоқ. Туған тілден керемет ешбір тіл жоқ. Және де осы өзіміздің туған топырағымызда, керемет табиғатымызда, ауылда демалғаннан артық дүние жоқ дегендей, оны біз өзіміздің балаларымыз арқылы түсінеміз. Музыка авторы Қайрат Тоқымбаев, өлең сөздерін жазған Қанат Жүнісов, спектакльдің дыбыс режиссері Гүлнафис Аминова, ал би бөліміне жауапты болған Салтанат Жолымбаева. Қойылымдағы басты рөлді сомдағандар Мейрам Қайсанов пен Айнур Бермұхамбетова. Көрермендер ерекше ықылас пен жаңа спектакльді қабылдады. Бұған қоса сыншылары тарапынан қойылым жылы лебіздерге бөленді. Көңіл күйдің жаңа реңін Астана тұрғындары мен қонақтары сезін алды. Мұнда орын ала бермейтін ерекше мәдени шараны біздің де тілшіміз тамашалап қайтты. Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей, Болгария, Латвия, Беларусь пен Арменияның талантты балалары Астанаға келіп, шаттық жас таланттар халықаралық фестиваліне қатысты. Балалар шығармашылығының байқауы Астанада осымен 5-ші рет өткізіліп отыр. Әр жыл сайын қатысушылардың легі де, географиясы да артуда. Балалардың өнеріне Латвия, Болгария, Арменияның еңбек сіңірген өнер қайраткерлері қазылық етеді. Байқаудың екі күнінде қазылар алқасы ең жүйріктер мен үздіктерін таңдайды. Ал 100-ден жүйрік шыққан жеңімпаз Болгария мен Латвияда өтетін халықаралық байқауларда Қазақстан намысын қорғамақ. Шаттық фестивалі басқа байқаулардан фестиваль шеңберінде байқау болып өткізілуімен ерекшеленеді. Бұл басқалар сияқты емес. Мысалы, байқауда вокалшылар, инструменталистер, хореография сияқты болады. Ал бізде ондай жоқ. Бізде әр топтың көрсететін жарты сағаттық бағдарламасы болады. Бірақ онда 3 номинациядан кем болмауы тиіс. Фестиваль шарты бойынша әр ұжымның өнер көрсету үшін 30 минут, ал жекелесінде 12 минут уақыт беріледі. Байқауға 18 жасқа дейінгі балалар қатыса алады. Ал бұл фестивальдегі ең жас қатысушысы болса, небәрі 4 жасында. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.